Бәріңе сәлем, достар! Бұл Қызыр Roblox арнасы. Бүгін біз үңгірдің ішінен брейнроттарды алып, осы жерге әкелетін боламыз. Міне, мынау менің үйім. Так, менде қазір секундына 109 доллар беретін осындай шимпанзини бананини дейтін брейнрот бар. Енді біз осылай мына жақтан скоростімізді көбейту арқылы тезірек барып келіп, үңгірге өте мықты брейнроттарды алып келуімізге болады. Мына жерден хпымызды көбейтеміз. Так, мына жақта мына үңгірге кіргеннен сәттен бастап біздің хпымыз, төменде көріп тұрсыңдар, жаймен кете бастайды. Так, оған дейін, ол кетпей тұрып, біз брейнроттарды алып келіп үлгеруіміз керек. Мынау 682 не береді екен, доллар береді екен секундына. Tim Cheese. Давайте осыны алып, тезірек апарайық. Достар, хпымды қараңдар, мен 45, так, 34 хпым бар. Хпым азаймай тұрып, үңгірге тезірек апаруым керек. Ол, достар, міне, безопасный зонаға келдім. Бұл жерде, так, қояйық. Так, бұл жерде, міне, менде тек қана екі брейнрот бар. Басқа да мықты брейнроттарды алуға тырысатын боламыз. Так, біз скоростімізді көбейтіп көрейік. Ойбай, мына скорость жестко екен. Так, бізде 33 000 доллар бар екен. Так, 925 скорость, давай 10 рет көбейтейікші. 10 рет көбейтейік. Аха, енді нормально болды скорость. Так, мынау жүрсек, мынау жай болып қалды, мынау жүрсек нормально. Так, хпымызды да көбейтіп жіберейік. Хпымызды да көбейтіп, достар, енді кішкене біз ұзаққа дейін бара аламыз. Міне, үңгір ғой мынау, достар. Так, мынау қанша? Бұлар аз енді, бірінші үңгірдегілер аз енді, достар. Так, мына жаққа кір деп тұрмыз. А, жоқ, басқаша екен. Так, келесісіне барайық. 50 хпым қалды, тезірек алу керек, достар, маған. 343 доллар дейді. Мынау қанша? 125. Ойбай, құрсын, өлейін деп жатырмын. Мен қайттым. Ема, үлгерем ба? Тоғыз, 11, алты, екі, ноль. Ема, достар, үлгермей қалдым. 123 000 керек екен 10 рет көбейту үшін. Давайте плюс 5 скорость көбейтейік, кішкене болсын тез жүреді. Так, бізге нормальный бір брейнрот керек. Так, мына жерде брейнрот жоғалып кетті. Давайте 220 доллар беретін осыны ала салайық. Garama and Marundo. Хпым бітпей тұрып, тезірек апару керек, әйтпесе өліп қалып, тағы да брейнроттан айырылып. Ема, тағы үлгеремін ба? Уф, зорға үлгердім, достар. Так, оны қоямыз. Міне, үшінші брейнрот. Ей, міне, гарама. Келесісіне кеттік. Хпымды көбейте аламын ба? Хпымды көбейтіп алайық. Ол не, осы хп ғой бізде. Так, болды, тоғыз, міне, 10-уровень болды хпым. 11 болды, енді нормально болатын шығар, енді көрейік. Так, мынаға 131 доллар аздау бізге. Мынау қанша? Так, көрінбей тұр ғой. Tralalero tralala. Бір брейнрот алдым, достар. 205 дейді, нормально, осыны апарайық. Жақын екен как раз. Тралала тралала дейді, осыны қоямыз. Так, скоростьті көбейтіп көрейік енді. А, жоқ, жетпейді екен ол. Хпымызды көбейтейік онда, 11 000. Міне, достар, 15-уровень болды хпым. Енді ұзаққа дейін шыдай аламын. Скоростім да көбейіп келе жатыр. Барынша енді мықты брейнротты алуға тырысатын боламыз. Мынау жоғалып кетті ғой. Так, 458, давайте осыны алайық. Тим сыр дейді, вроде нормально. Так, тим сырға қоямыз. Так, жалғастырамыз. Бізде бес брейнрот болды, енді келесісін алып қайтуға барайық. Так, скоростімізді көбейтіп алайық бірінші. Так, 1 миллионға скоростьті көбейттім. Ал, достар, хпымызды көбейтейік енді. Так, барып қайтайық. Так, ең соңына дейін барсам, хпым жетпейді, иә. Екінші үңгір. Так, хпым 80 болып тұр примерно. Давайте үшінші үңгірге барайық, сосын бір брейнротты алайық. Давай осыны ала салайық. Ей, давай, ал. Хпым кетіп жатыр. Ема, ана жақта жестко кетеді екен хп, достар. 20 хпым қалды, үлгерсем болар еді тек. Давай, мә, үлгермей қалдым, достар. 4000 беретін, секундына 4000 доллар беретін брейнротты алып едім. Йо, хпымызды 50-ге дейін көбейттік, достар. Нормально шыдайтын шығар деп ойдамын. Достар, арнаға тіркеліп, лайк басып отырың видеоға, сонда келесіде осындай видеолар тезірек шығатын болады. Мынау 47 доллар дейді секундына, өте аз. Мынау неге, ол редкий зона дейді. Так, алайық. Trulimero Тезірек барайық. trulicina. 8000 доллар еді, достар, секундына. Трулимеро трулицина дейтін брейнрот екен. Ема, 40 хпым қалды, үлгерем ба? 20, үлгерем ба? Давай, давай, давай. Уф, достар, үлгердім. 8000 доллар береді секундына, осыны қояйық. Так, мына тыйым сыр дейтін, мынау необычный, уровень 38, сұмдық екен. Мына тыйым сыр дейтін 15 000 доллар береді секундына, бұл аздау екен да. Енді уровень дамытамыз осыны. Так, қараңдар, 454 мың доллар береді секундына. Өте керемет болды. Скорость дамытайық. Плюс 10 скорость, 60 болды скоростымыз біздің. Хпымызды дамыта аламыз, иә, хпымызды дамытып жіберейік. Так, хпымыз 65 болды. Скоростымыз да 60 болды. Достар, қараңдар, хп қанша болған? 88 болды. Достар, қараңдар, хпымның қанша болған? 101 болды. Енді үңгірдің ең астына дейін смело түсе аламын ғой. Ұзаққа шыдайды енді. Так, хпымды қараңдар, 201 болыпты потолок. Біз енді необычный зонадан бір нормальный брейнрот алуымыз керек. Давай, осыны алып кетейік тезірек. Trullimero, trullicina. Так, бұл 1000 доллар береді екен секундына. Бұл бізде орташа, иә. Бұдан да мықты брейнроттарды алу керек бізге. Ол үшін дамып, хпымызды, скоростымызды көбейтуіміз керек. Труллема, трулле дей ма, сондай бірдеңе. Е, мына достар, қараңдар. 1 миллион доллар береді секундына. Труллимеро, труллицина дейтін редкий. Осы екеуі бірдей міне, екеуі смело дамытып. Миллион миллионнан секундына алып отырмаймын ба, иә? Өте керемет болды мынау. Уровень, так. Уровень 34 болды. Так, 36 міне. Екеуі де бір де он бір миллион секундына. Потолок мынау. Скоростымызды көбейтейік. 70 болды. Скоростымыз. Хпымызды көбейте алайық енді. Хпымыз 105 болды, енді тағы барып көрейік. Редкий зонадан бір өте мықты брейнрот табу керек болып тұр ғой бізге. Необычный зона тезірек барып. 205 болды біздің хпымыз. Бұрынғыға қарағанда жайдырақ кетеді. Так, редкий зонадан осыны алайық, ә? Ballerina Мына cappuccina. алсақ екен. Давай, қайсысын аламыз? Үлгерем, үлгермеймін ау, достар, мен. Тезірек апарайық осыны. Балерина капучино. Давай, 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 үлгер, 50 хпым қалды. Жүгір, жүгір, тез, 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 кішкене қалды. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бір үңгір қалды, шыда енді. Уф, шыдады, 873 доллар секундына рет болды енді. Аз екен енді. Балерина капучино. Так, мыналардікін қарайық. 3000 дейді, мә, мыналар менен жаман ғой, мыналар дамымаған. Ең арасы нормальныйсы осы сияқты. 4 миллион доллар украсть дейді. Ұрлауға бола ма? А, жоқ, жоқ, ұрлауға болмайды екен, иә. Роблокс керек екен ұрлау үшін. Давайте скоростымызды көбейтейік. 452 миллионға 80 болды скоростымыз. Хпымызды көбейте алмаймыз. Так, барып көрейік енді. Редкий зонадан бір мощный брейнрот алу керек болып тұр ғой бізге. Үңгірлерде бір ұзақ екен. 3000 доллар дейді секундына. Осыны алайық тезірек. Cookie and Так, мына milk. жақта қарайық. Бұл алынбайды екен, ә, жоғалып кетті уже. Так, тезірек апару керек болып тұр бізге. 70 хпым қалды, тезірек бар, жүгір, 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 жүгір. Давай, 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 давай. Давай, давай, бір үңгір қалды. Әлі екеуім алдымда. Мә, тағы бар. Уф, үлгердім. Сәл қалды. Куки и муки дейді. Екі брейнрот па қалай? Қызық екен болды. Бізде ең потолок Team Сир дейтін осы редкий брейнрот болды. Алтыда жетпіс үш миллион доллар секундына береді. Так, хпымызды дамытамыз. Хпымыз 119 болды. Так, тағы бір брейнрот алып келейік. Давайте осыны алайық. Cookie and milky. Хпымыз уже 100 болып қалды. Так, қоямыз. Так, достар, енді осымен осы видео аяқталды. Міне біз бүгін осындай брейнроттарды жинадық. Ең потологы Team Сир дейтін болды. Секундына 6 миллион беретін. Келесі видеода үңгірдің ең түбіне дейін барып, ең мықты брейнротты алатын боламыз. Оған дейін осы видеоны лайкын 100 лайкқа жеткізіп тастайық. Давайте, аман сау болыңдар.